Сыр өңірінде де женіс күніне арналған онлайн шаралар жалғасын табуда. Өшпес ерлік пен ерен еңбекке көрсетілген құрмет әртүрлі форматта ұйымдастырылып жатыр. Әсіресе өңір тұрғындары жасампас жасақ челлендж аясында батыр ата-бабаларының рухын асырып есімін ұлықтауға белсене қатысты. Қызылордадан Нұрлан Жақыпбеков сөз алады. Атасының ерлігі жазылған басылымды қолын алған Таңнұр Жаңақұл әлеуметтік желдегі челленджді жалғастырушылардың ішіндегі ең кішісі. Ол майдангер Бәкір Жақыпбекұлының шөбересі. Таңнұрдың үлкен атасы бронепойыздағы жалғыз қазақ солдаты болған. Бухарест үшін шайқаста ерлігі үшін медальмен марапатталыпты. Ер есімін ұрпағы ұлықтап, арнайы бейнебаян әзірледі. Осылайша баба ерлігін үлгі еткен өрен жеңістің 75-ші көктемінде қаһарман бабалардың рухын асырып, таным терегіне бойлайды. Майданға әскер мен керек жарақ жеткізуші бронепойызға жау ұшақтары жиі шабуылдайды. Осындай әуе соққыларын тойтарып, талай жаудың ұшағын атып құлатып, жеңіс жолында ерліктің ерен үлгісін көрсетті. Бірі батырлардың ерлігін баяндау эстафетасын іліп әкетсе, енді бірі тарих зұлматтары мен естен кетпес ерекше оқиғаларды арнайы қойылым ретінде түсіріп жариялауда. Елдегі төтенше жағдай кезіндегі мұндай бастамалар әлеуметтік желі қолданушылары аясында ерекше қолдау тапты. Интерактивті шараларға Кеңес одағының батыры Нағи Ілиясов атындағы білім ұясының ұстаздары да үн қосты. Елдегі төтенше жағдайға орай жылдағыдай тағзым алаңында мәдени көпшілік шаралар ұйымдастырылмайтыны белгілі. Осы ретте облыс басшылығы соғыс ардагерлерінің үйіне барып сый құрмет көрсетті. Мемлекет басшысының құттықтауын табыстады. Өздеріңізге қарап қойсаңыз, сіздерге зор денсаулық, амандық, бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Тоқаев. Ой, рахмет. Ой, рахмет. Әлеуметтік желіде патриоттық шығармаларды орындау эстафетасы да ерекше қолдау тапты. Женіс күніндегі мерекелік көңіл күйге облыс полицейлері де үлес қосты. Нұрлан Жақыпбеков, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы.